Қазал ауданда эпид ахуал тұрақталды. Теміржол ауруханасы жанынан ашылған провизорлық стационар жабылып, емдеу мекемесі қалыпты жұмыс жасау жағдайында көшті. Ал жұқпалы аурулар ауруханасында коронавируске шалдыққан соңғы науқас ем алуда. Қазал ауданда маусым шілдейлерінде эпидемиологиялық ахуал күрделеніп, науқастардың саны күрт көбейген болатын. Осыған орай теміржол ауруханасының терапия бөлімі провизорлық орталық болып ашылды. Дәрігерлер демалыссыз жұмыс істеп, науқастардың аяғына тұруына қолдан келгенше көмек көрсетті. Нәтижесінде 6 тамыз күні соңғы науқас емделіп шығып, провизорлық стационар жабылды. Қазір емдеу мекемесі қалыпты жағдайда жұмыс істеуде. Өзіміздің қалпымызбен жұмыс істеп жатырмыз. Мына қайтадан терапия болып, обработкадан өтіп, ремонт жасалып, қазір өзінің тиісті терапияға жататын науқастарды қабылдап, жұмыстарымызды жалғастырып жатырмыз. Эпид-ахуал қазір тұрақты, бақылауда тұр. Енді медицина құрал жабдықтар туралы айтсақ, бізде ол қазір жеткілікті, оның үстіне өзіміздің ішіміздегі тұрған қордан, дәрмектен, бір айдың ішінде қатты қиналдық, бірақ енді оның бәрі жеткілікті болды. Ауданда бүгінге дейін 99 адам COVID-19 инфекциясымен тіркелсе, қазір жұқпалы аурулар ауруханасында бір ғана науқас ем алып жатыр. Қалғандары қауіпті індеттен айығып, үйлеріне шығарылған. Аудандық жұқпалы аурулар ауруханасының жанындағы провизорлық стационарда бүгінгі күні 230 науқас ем алды. Қазіргі таңда оның төртеуі дәрігерлердің бақылауында, жалпы қалған науқастар үйлеріне шығарылды. Әрине, бұл науқастардың жазылып шығуы ақ халатты абзал жандардың еңбегінің арқасы. Жұқпалы аурулар ауруханасының жанындағы провизорлық орталықта жатқан 4 науқаста пневмонияға шалдыққан. Олар дәрігерлердің жіті бақылауында. Мұзырап бақ берген алғашқы кезде тынысы тарылып, әбден қиналған болатын, қазір жағдай жақсы, күнделікті емін алып жатыр. Келгендегі жағдай нашар еді. Ентігім, жүре алмаймын. Ентігім, ауа жетпейді. Бірақ ыстық болған жоқ. Со ентігуден қазір емдерін беріп жатыр, жақсымын, ентігенім басылып келе жатыр. Мына ақ халатты дәрігерлерге рахметімді айтамын. Пандемиямен күресте алдыңғы шепте жүрген дәрігерлердің еңбегі өлшеусіз. Олар әрбір науқастың аяғына тұрып кету үшін күндіз-түні кірпік қақпай жұмыс істеді. Солардың бірі дәрігер инфекционист Искендір Жұмағазиев. Білікті маман қауіпті індетпен күресте өзінің басын қатерге тігіп, індеттің тырнағын ілінді. Искендір Жиенбайұлының жарқын бейнесі ел есінде мәңгі қалары сөзсіз. Жұмағазиев Искендір деген ағамыз осы инфекция бөлімінде қызмет атқарған ағамыз қайтыс болды. Өте білікті, жақсы маман еді. Өкінішке орай осы індеттің кесірінен ағамыздан айырылып қалдық, бірақ сонда да орын жоқтатпай дәрігерлер болып жұмылып еліміздің абыройы үшін осында қызмет атқарды. Жасырал Оспановта қауіпті індетпен күресіп жатқан дәрігерлердің бірі. Ахуал күрделенген кезде үйіне қайтпай күндіз-түні жұмыс істеді. Әрбір науқастың қасынан табылып, қолдан келгенше көмектесті. Қазіргі таңда осы індеттің беті қайтты деп айтуға болады. Әрине күні-түні жұмыс болды. Реаниматологтардың аты жөнін айтып өтсем, Нұрлан Алмат, Аян Қазиева, Бекқали деген реаниматолог жігіттер осы жерде қызмет атқарды. Провизорлық бөлімшеде Барақбаева Жаңыл, Әлия апайларымыз қызмет атқарды. Және өзім болдым сұрады. Осы қиын кезеңдерде осы халыққа көмегімізді бердік деп ойлаймын. Елбасына күн туған қиын кезеңде білім біліктілігін, күш жігерін аямаған ақ халатты абзал жандарға қашанда құрметіміз шексіз. Әкімжан Жолтаев, Бауыржан Қожамұратов, Осман Сәтбай, Қызылорда телеарнасы, Қазал ауданынан.